гидрофобтығының карбоксид функционалды полиэлектролиттер қатысында реттелуі. Саламатсыздар ма, құрметті конференция қатысушылар. Бұл баяндама тақырыбы ерозияланған топырақтың құрылымдық құрамы мен гидрофилдік гидрофобтығының карбоксид функционалды полиэлектролиттер қатысында реттелуі. Соңғы жылдары ауыл шаруашылығы айналымындағы жер қорларының көлемі қысқаруымен бір қатарда өнімділігінің кемуі үдерісі кең орын алып келеді. Оның себебі желдің, тұздың, судың механикалық күштердің әсерінде топырақтың эрозиялануы салдарынан құрылымдық құрамы мен гидрофилдік гидрофобтығының өзгеріске ұшырауымен тығыз байланысты. Сондықтан қазіргі уақытта ауыл шаруашылығы айналымындағы жер қорларының өнімдарлығын жақсарту мақсатында эрозияланған топырақтың құрылымдық құрамы гидрофобтық, гидрофилдік қасиеттерін мақсатты бағытты түрде реттеуге қаратылған ғылыми тәжірибелік жұмыстар жүргізудің өзектілігі экологиялық, экономикалық маңыздылығы айқын байқалуда. Бұл бағыттағы түйінді мәселелерді шешудің ең жылдам әрі агротехникалық тұрғыдан қарапайым оңтайлы тәсілдердің біріне эрозияланған топырақтың құрылымдық құрамы мен гидрофилдік гидрофобтығының суда еритін жоғары молекулалық қосылыстардың полиэлектролиттік түрлерінің қатысында реттеу екені дамыған елдердің тәжірибесінен көруге болады. Соған байланысты бұл ғылыми тәжірибелік ізденісті Жамбыл өңірінің эрозияланған сұрғылт топырағының құрылымдық құрамы мен гидрофобтық гидрофилдік қасиеттерінің макромолекуласының тізбегінің бойында орналасқан карбоксид функционалды тобы бар өндірістік жағдайда шығарылатын қолжетімді карбоксил метилселлюлоза полиакриламид және ЕФА қатысында реттелуін зерттеу мақсат етіп қойылды. Өйткені соңғы жылдары Жамбыл өңірінің ауыл шаруашылығының айналымындағы жер қорлары топырағының эрозияға ұшырау салдарынан гидрофилдік гидрофобтығының бұзылуынан суды сіңіру, сақтау, өткізу қасиеттерінің де өзгеріске ұшырау нәтижесінде өнімдар жерлері көлемінің қысқаруымен бір қатарда экологиялық тұрғыдан залалдылығы күшейіп, экономикалық тиімділігі кемуін келтіріп шығаруда. Бұл өңірдің эрозияланған сұрғылт топырағы құрылымдық құрамының суда еритін карбоксил метилселлюлоза және полиакриламид және ЕФА полиэлектролиттері қатысында өзгеруін топырақтың суға төзімді түйіршіктер СТТ мөлшерін анықтау арқылы жүргізілсе, беттік қасиетін, яғни гидрофилділігі мен гидрофобтығының реттелуін, полиэлектролиттердің әртүрлі концентрациясының әсерінде суды өткізу жылдамдығын өлшеу арқылы бағаланды. Ал полиэлектролиттердің қасиеттерін олардың оптикалық тығыздығы, меншікті және келтірілген тұтқырлығы, сондай ақ pH көрсеткіші мен электроөткізгіштігінің ерітінді концентрациясына байланысты өзгеруін анықтау арқылы сипатталды. Сонымен бірге қосылған ерітінді концентрациясына қарап, полиэлектролиттердің топырақты түйшіктеуші қабілетінің оның макромолекуласы өзгеру дәрежесі арасындағы байланыс белгілі теңдеулер арқылы есептелсе, топырақтың құрылымдаушы тиімділігінің бірдей массалы топырақты құрылымдаушы мөлшерін ТКМ ерітінді концентрациясына қарап өзгеру анықталды. Жүргізілген тәжірибелер мен талдау нәтижелері полиэлектролит ерітінділерінің оптикалық тығыздығы нөлге жақын болса, меншікті тұтқырлығы, электроөткізгіштігі, сондай ақ pH көрсеткіші концентрацияға пропорционалды түрде өсетінін көрсетсе, эрозияланған топырақтың суға төзімді түйшіктелген СТТ мөлшері қосылған ерітінді концентрациясының артуымен өсіп баратыны байқалады. Полиэлектролиттердің келтірілген тұтқырлығы керісінше ерітінді концентрациясы кемуіне көбейсе, ал соған сәйкес топырақты түйшіктеуші қабілетінің де күшейетінін көру қиын емес. Полиэлектролит ерітінділерінің концентрациясы асуымен меншікті тұтқырлықтың және топырақтың суға төзімді түйшіктелген мөлшерінің көбеюі арасындағы ұқсастық жүйедегі полиэлектролит макромолекулаларының көбеюінен келіп шығады. Өйткені ерітінді концентрациясы аз болғанда полиэлектролит макромолекулалары топырақтың майда бөлшектерінің көпшілігін біріктіріп ірілендіруге жеткіліксіз. Ерітіндінің концентрациясы өскенде топырақтың майда бөлшектерімен әрекеттесіп ірілендіру үдерісіне қатысатын макромолекулалар да жеткілікті болады. Нәтижеде салыстырмалы түрде алғанда ерітіндінің меншікті тұтқырлығының өсуіне және топырақтың суға төзімді түйшіктелген ірленген мөлшерінің өсуін қамтамасыз етеді. Бірақ полиэлектролит макромолекулаларының көбеюімен ертіндінің ион күші өседі. Соның салдарынан олар арасындағы функционал топтар арқылы жүретін өзара әрекеттесу үдерісі күшейеді.
Бұл макромолекуланы жазылған конформациялық күшінен оралған күйге өтуіне сол себепті топырақ майда бөлшектерімен әрекеттесуші еркін белсенді функционалды топтардың кемуін келтіріп шығарады. Мұны келтірілген тұтқырлық сандық мәндерінің және полиэлектролиттердің топырақты түйшіктеуші қабілетінің ертінді концентрациясына байланысты өзгеруінен айқын көрінеді. Бұл заңдылық зерттелген полиэлектролиттердің екеуінде де бірдей сақталады. Олардың арасындағы ерекшеліктер бірдей концентрациялы ертінділердің меншікте келтірілген тұтқырлықтарының және топырақты түйшіктеуші қабілетін көрсетуші сандық мәндер арасындағы айырмашылықтардан ғана байқалады. Бұл айырмашылықтар полиэлектролиттердің молекулалық массасымен ғана байланысты болып қалмастан, олардың макромолекуласы тізбектеріндегі ерекшеліктерден және тізбек бойындағы функционал топтардың орналасу тәртібінен келіп шығады. Себебі карбоксилметилселюлозаның макромолекуласы гетероциклді болса, полиакриламид және ЕФА-ның макромолекуласы сызықты жайласқан көмірсутекті буындардан түзіледі. Сонымен бірге полиакриламидтің және ЕФА-ның амид функционалды тобы тізбекке жанама түрде орналасқандықтан, топырақтың майда бөлшектерімен әрекеттесіп байланыс түзуге ыңғайлы. Ал КМС полиэлектролитінің оксо гидроксо функционалды топтары тізбек циклінің ішінде немесе арасында орналасқан себепті топырақ майда бөлшектерімен әрекеттесіп байланыс түзуін біршама қиынырақ. Сондықтан бұл полиэлектролиттің макромолекула тізбегінің ұзындық өлшемінде сызықты көмірсутекті тізбек түріндегі ПА ЕФА полиэлектролитінің макромолекуласы ұзындық өлшемінен біраз қысқа. Сол үшін эрозияланған топырақтың майда бөлшектері арасында көпірше түзіп, ірілендіру құрылымдау қабілетті біршама әлсіз. Осындай айырмашылықтардың келіп шығу себептерін полиэлектролит макромолекуласының өзгеру дәрежесін топырақты құрылымдаушы тиімділігін және полиэлектролиттің бірдей массалы топырақты құрылымдаушы мөлшерінің қосылған ертінді концентрациясына қарап өзгеруін, сондай ақ осы өлшемдердің бірдей концентрациядағы сандық мәндерін салыстырып сараптағанда да көруге болады. Негізінен полиэлектролит макромолекуланың конформациялық пішініне және функционал топтарының тізбек бойындағы орналасу тәртібіне қарап топырақты құрылымдаушы тиімділігінің бірдей массадағы топырақты құрылымдаушы мөлшерде бір-бірінен біршама ерекшеленеді. Барлық зерттелген концентрация аралығында полиакриламидтің және ФА-ның топырақты құрылымдаушы тиімділігі КМС полиэлектролитіне қарағанда біршама жоғары болғандықтан бірдей массалы топырақты құрылымдаушы мөлшер кем болатынын көрсетті. Осындай айырмашылық зерттелген полиэлектролиттердің қатысында топырақ гидродисперсиясының суды бойына сіңіру, сақтау, бөліп шығару үдерісін анықтағанда да байқалады. Оны әртүрлі концентрацияның қатысында топырақты гидродисперсиясының тұнба көлемін фильтрлену жылдамдығының өзгеруінен айқын көруге болады. Себебі бұл полиэлектролиттердің қатысында топырақ гидродисперсиясының тұнба көлемі қосылған полиэлектролит мөлшері көбейген сайын артып барады да, белгілі оңтайлы концентрациядан кейін тұнба көлемінде фильтрлену жылдамдығы да қайтадан азаяды. Бірдей концентрациялы ерітінділердің қатысында түзілген тұнба көлемін салыстырғанда ПА-ның және ЕФА-ның әсерінде түзілген тұнба көлемі жоғарырақ, заңдылық сақталады. Зерттелген концентрацияға аралығында топырақ гидродисперсиясының жүйеде полиэлектролит мөлшерінің көбеюімен тұнба көлемімен бөлініп шыққан су мөлшерінің өсуі топырақ майда бөлшектерінің құрылымдануымен және ірілінген бөлшектердің беттік бөлігінің гидрофобталуымен байланысты. Ал қосылған полиэлектролит мөлшері одан әрі көбейгенде тұнба көлемімен бөлініп шыққан сұйықтық биіктігінің азаюы құрылымданған топырақтың бөлшектерінің бірте-бірте ішінара майдаланып, беттік бөлігінің гидрофильденуі себепті тұнбаның тығыздалуына және сұйықтықты бөліп шығару қабілетінде кемуін келіп шығады. Қорытынды келетін болсақ, сонымен зерттелген полиэлектролиттердің қатысында эрозияланған топырақтың майда бөлшектерінің құрылымдануы себепті суға төзімді түйшіктелген мөлшері өсуімен бір қатарда қосылған ертінді концентрациясына полиэлектролит макромолекуласының тізбегінің бойындағы белсенді функционалды топтардың түрлері мен орналасу тәртібі мен макромолекуланың конформациялық күйіне қарап ірілінген топырақ бөлшектерінің гидрофобтық, гидрофильдік қасиеттерінің де өзгеретінін анықталды. Назар аударып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.